our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle
Kaç dedim o şetki. Ne oldu? Kargalpaklar geledi. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Extra action game.
Gaming, bir komanda газеты СФ. Кто на конкурент? күшті болса жақсы ойнар қыры атқанда. Да, жігіттер, сол балалармен ойнасам оламан етін. Да, әмесімен ойнасам ба жігіттер. Дегенмен тегі бірдей болған жерге кірмеңдер, шығарып жіберуіңіз мүмкін себебі. Тегі бірдей болғанларды ерте кіріп жайласқаларды бізде құрмет етеміз, қолдаймыз. Нукос, қазірде гранатаға түсіруде. Ой!
Әттең көзім есейіп қалды жігіттер. Лайк басам жігіттер, қолай емес, подписаться басып алар жігіттер. Үш жердеміз бұл жерде. Минус. Кеттік мамазыла, мамада екі дуа солай именно қошекешек жағдайда солай жағдай болып қалды. Екі дуа деп мақтап атырайым қошекті. For you
Siz Karimov Twitter qo'llab olsangiz, yig'isidan
Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Бізде уақыт болды деген білдіріп отырыпты. Дауыс барып тұрыпты, Да, 12.100 бізде. Enix бар, 95. Кен. Да, Кен Конрад Esports. VIP бар бізде. КК. Фейк дейді. Қандай фейк ойды? Тема Frontiers. Versus Gaming. VG бұл. Так, VCF Esports бізде. Вишн актив қой. Да, бізде 77 игрок. Да, рахмет. Олымжан Абдулжамилов, душе. Так, Фари, да, қыздар села. Салам, бұра, қалай қолдар жақсы, самандар. Так, старт. Да, Диано. Аха, Толик тасталды. Олымжан Абдулжамилов. Басалдық, жігіттер. Zack Crazy, go дейді. Go. Да, уақыт болды. Қазір басылу керек. Жеткер. Бай, Қайрат Динов, ID тасалым жігіттер. Басыланды. Дайынбыз ба? Аха. Так, Хармар Идба, рахмет. Олымжан Абдулжамилов. Тез басылу керек. Да, қолдан кеңше жігіттер ізде топлас. Сіргөмет, қыздар села. Да, Фари. Рахмет. Да, қыздар села ғой, бешіне жігіттер. Қыздар. Так. Да, прогоним жігіттер. Жұмабай, Матмұратов, рахмет. Алла, ID përді салды. Уэро, да, вешіне бірінші актив болатыпты Уэро, рахмет. Да, Экзе юроку бол. Да, фейк. Никлеріңізден села қылсаңыздар, фейк села болады. Тағы фейк өп кетпен. Так. Басылу керек, уже уақыт 2 минут өтіп кетті. Созбаймыз. Кеттік ау, старт қашан дейді ғой. Да, басылында жігіттер, баршаға үміт. Бірінші мәрте қатасып па? Да, бірінші мәрте көрдіппіз. Байқап барамын өзін. Так. Баршаға үміт. Жігіттер.
Так, жігіттер, баршаңызға үміт, жақсы ойынды көрсету, баршаңызға несіп өтін жігіттер. Бізде 25 команда, фул 89 игрок. Жігіттер, именно топ алған команданың так аватаркасы болады ғой, логосы. Солы қанша килл істеліп, ойын ақырында барлығы каналымызға, группамызға тасталып барады жігіттер. Баршаңызға үміт, бұл жақта Джага, Фрагер, Кен, так, сол жақта қайтып отырыпты. Юнусов, так, және кімдер бар? Самес. Самес уже жігіттер. 4 килл. Кімді қылды? Курама, Крейзи деген ұқтарымыз кетіп қапты. Сөйтіп. Так. Да, Самес, лайк басып, подписаться басуды и коммент жазып, как болып отқаны жігіттер. Да, ойын ашылып отырыпты. Так. Волф, Джага, Экза. Да, бұл фаре дегендер жігіттер. Так. Тата, тепкіштен бұл. Менімше, починкейде емес қой. PCF. Чо за? Жігіттер, парталай файт, азармен жігіттер. Бізде успеть етпейміз. Азан таяқ суатта қарасып тұрмайды. Өзбекстан интернеті бұл. Да. Шейх, Кинг. Салем, братан, модель бардың. YouTube, Мұратбек. Да, салем. Жігіттер, баршыға ассаламу алейкум. Мен деге отқанда каналымызға ағза қоямыз. Да, жоғалтып отырмыз. Жоғары. Қиын ғой жігіттер, радиалап қала. Extraction Game жігіттер. Так. Модель келетін жігіттер. Тек актив болғалар ғана беріледі. Како? Бізде. Тезірек файтын көрсетсек. Файт болатын ұқсайды. И одан кейін әргіменен экза файтқа жасатып жігіттер. Бұл жақта. Да. Феникс. Тема Фантерс па? 13 па жігіттер. Аура. Да. Келлер саны 4-еу. Да, Заксой. Да, аурада қалып отқан жоқ. Так. РС Сигма. Да, бұл жерден шығып кетуге. Шығып кете алды. MG бар бұл жақта. Так. VIP. Фуркан, VCF, VIP пені жіктер. VCF eSports. VIP қалды көл. Модель бермеймен. YouTube, Мұратбек, сен де hazır көріп тұқпан Мұратбек. Так. Актив болсаң, ала бер. О, сен hazır кеп тұрсын. Так. Әзірше модель жоқ, модельердің бәрі алып тасылаған жігіттер актив болған ғана беріледі бұғана. Бір қанша үзілістер болды, соның арасында модельердің бәрі алып салды жігіттер. Таза.
модер боламан, актив боламан деушілер үшін жігіттер. Модер есіктері ашық сіздер үшін. VIP, Айдос, Еркан, Тиарекс, Псих, Фурхан, бұл жақта Жасик. Да, соңғы жігіттер көрдіңдер ғой. Баги мен ротация қылып атқанның өзінде жігіттер 1-2 оқ жеп қала алды. Так, ақырғы герока Жена Клаузер. Бұл да командалысына барып қосылып атыпты, себебі бұл жерде жігіттер үлкен файт болады әзір. Так, PCF вируклары 3 дана, и VIP full бұл жерде Айдос бастап берсе керек. Да, көбінесе бастап берген ғасы болдық. Салам алейкум, брат. Уалейкум ассалам. Зулфат, чодам? Барсаң ба? Так, кім басалды бізде файтта? Ой, жайлы солған қараң жестер VCF еспорт вирукларының. VIP VCF. Да, нок болуға жақын болды ғой. Жена Клозер, VIP Тиарекс. Да, шех. Бұл басы жақта жігіттер игрок масал. Псих бұл жер онақ. VCF вируклар жігіттер және де файтқа кірсіп отырыпты. Басқа жақта және бір составы бар. Қазір оларды алып береміз. Бұл жердің ноклар бар. Да, көрінеме. Еқ, көрінбейді. Да, азғаны қателесті. Молодцың ұтуда. Және прак болама жігіттер. Болады. Да, барымыз ғой. Аха. Қалай, брат, денсаулықлар? Ықылас Абатбаев. Жақсы. Амансыздар ма? Менде чит жоқ. Біздерде читке қарсымыз, Мұратбек. Қалай ба, біздерде киберспорт болып именно менде чит болса қоя қояқ. Да, жігіттер, бұл жерде VCF таза. Да, көпке шалғыттыңлар. Так. Егізі. Да. Новорепный таза, Сосновка таза, именно жігіттер бір команда. Репнен, ол жақта ERS еруклары, КР бірге, RS және Корида. Лыч. Аха. Да, және с команда кеші. Айсәне. Қарақалпақ, Ярс Дәулет, Уз Исок, вируклар үшін еруклармен файтқа көрсіге тайын екен білдір. Файтқа келді. Ал жігіттер бұл жақта және команда файтлары көрсіге тайын. Да, айсәне. Аха, вип еркін. Момента море. Да, бұл жігіттер паченкейде файт көріппіз. Бар смокер. Аралары жүзде жақын, жігіттер сол үшін бұл жақта алып беруге әрекет етіппіз. Да, бұл жерде жігіттер ближний файт көруге жақынбыз. Ахиллес, Арто, Миро, Фазер, Момента Море, Сани, Экс. Так, жігіттер, Экс комментов. Күшілі екен көреміз қазірде. Артоны байқап тұрған жоқ ешқайсысы. Ой, бір гранатамен қаншасы түсуде. Ханзо тарапынан хай лақтырылды. Да, екі ғана. Арто жалғыз, екі. Жігіттер, камбек Артодан. Дегенмен Арто қиналды. Сұлу ғой, жігіттер, сұлу ғой бұл жеп. Да, жігіттер, прокплады. Сұлу жолды жігіттер. Ха-ха, аура. Аура ашып көруді. Ойының жартысынан қосылып тұр ғой аура. Жазалсы. Аура фари. Жігіттер, паченкейді. Тямов Хантерс виз. Тямов Хантерс десек те болады почти.
Да, бұл жерде жігіттер VIP. Кеш дәулет кіріп келуде. Так. Чо за VIP жауып кетті жігіттер бұл жерде. Алып беруге баса үлгере алмай қалдық. Да, қиын болған көріп тұрмыз, себебі 2 дана нок. Ал Аякске кіріп келуде бұл жерде. Альфа Миран, Левинхо, Джокер жігіттер бір қанша өсулі бар екен көрдік. Турнир үшін жігіттер бір қанша подаркілер дайын. Мұна файтлардан кейін жігіттер көріп тұрсыздар ғой. Да, алдыңғы командаларымыз жігіттер сіздерге визит деген бұл. Өсуден тоқтап қалсаңдар көрдіңдер ғой, қаншама ируқларымыз. Сұлу ойларын көрсетіп жатыр. Так. Тязанок, Заксой. Аха, жігіттер, адаспасам 3 нок бар бұл жерде. Да, аура. Чоза, аура құтқара алды. Йо, жігіттер. Түсінбейді қалдық қой. 3 дана нок. Да, вечно темір, жаны темір, аура. Бұл жерде. Да, Цезада 4 килл. Цезада 1. Жігіттер Заксойда 4. Аурада 2. Фарида 1. Қыз бала болсам жігіттер қыздарымыз. Да, бүгін байрам. Өліп беріңдер. 12 кешігім шыдап беріңдер жігіттер. Топ алсын қыздар. Да, Аякс жігіттер. Випті жалып кеткен команданы қарсы. Да, Айсене деген етуқларым жігіттер. Аякс жауып тастады енді келіп. Қызық жағдай деген мен алып бере алмай қалдым. Да, жігіттер жалғыз наблюдение сол үшін жігіттер. Өзір сұраймыз. Алып беру қиян оғада. Успеть етті. Да, Эмер, мистер командасы. Ой, сөйлейді ба? Жақсы. Саке жотам. Амансар ма жігіттер? Баршыға. Ассаламу алейкум енді кіріп келатқан. Барсыздар ма жігіттер? Қорқарат отырмай жазы. Коммент толтырып тұрсақ жігіттер. Актив отырайық. Жага, салам алейкум брат. Қалайсыз? Амансыз ба? Жақсы, Жага. Қалайсың өзің? Амансыздар ма? Жага, сеген байқап өттім жазған. Енді оқуатпын ғой. Али, Камкал, Фак, Леон. Да, жігіттер, давай қарылпақ сыйла. Толтырып тастайық. Самес. Самес 4 килл жігіттер. Бро, Фокси. Да, Сан и Самес. Да, кім есі жігіттер? Топ кімдікі болады қазірде? Самес бір өзі. Бүгіні файтқа кірсі керек. О, жігіттер, 3 команда тоқтату болады. Тоғыз, Тор, Жумани Азар. Кімдер бар? Және. Сигма, Аширович, Бек, Султан. Да, КХЗ. Да, басы жаққа кетіп қалдық қой. Винету. Да, жігіттер тема фантияш файтқа кірісуді. Аширович кірісуді. Да, Аширович бұл жігіттер бұл жерде. Чо за жігіттер не болып кетті? 1 минут қайым апармайсыздар ғой жігіттер. Үлгере алмайаттың ғой. Файт дегенде. Да, енді алып беруге әрекет етейік. Рокстар. Меніңше бұл жақтан алып бергеніміз дұрыс. VIP, Райден. Так, VIP, Кудиар, Райден.
Да, бұл жерде жігіттер. РС, Вибер, команда, Тема Фантас командасына қарсы. Да, Құдияр кетті. Да, но минус почти жігіттер. Цеза. Уже ұрып үлгерген екен. Так. Заксой. Да, Цеза, давай, қыз баладан қалып баратсың, Цеза. Так. Висев, Аширович, раз Сигма. Так, Экзе. Альфа, Миран, Ливинхо. Так, жеті килл. Командай салында, Экзеда жігіттер бір минус бар, дегенмен топты ала алама. Да, Экзеда жігіттер күшті топта зор. Уже жігіттер ротация қылып, бұл командамыз Экзеда. Так, Нок Ливинхода. Альфа. Да, дробовик. Альфа епеді. Да, бұл жерден идер Фако. Да, другая команда вообще так. Да, Сигма қалды. Нок. Да, Экзе жігіттер, киллер. Жақсы дегенмен, әр файтта минус қыла берсеңіздер, минус болып қала берсеңіздер. Неге керек ол файт? Дегенмен, кайфетім ойналар. Да, ротация қылып атсыздар. Жақсы дегенменен. Асығып атсыздар бай, Экзе. 10 килл қазірді. 9 команда 23 игрок. Да, және команда қарсылас командасы да минус болған жоқ. Күшлер тең, Ашировичта жақсы топ игрокамыздың бірі. Мендебек. Экзе. Да, Экзе мен жігіттер. Да, Нок. Миран тарапынан жігіттер. Так, Миран кіріп баруда. Да, екіге бір жағдай болу керек. Да, Альфа. Альфа да жетіп келді. Аширович. Да, файт. Минус. Да, тепкіште. Тема Фантиарс. Да, Тема Фантиарскістер. Бізде фул. Бізде Тема Фантиарс. Бізде фул. Так. Бізге топ көрсеті жақын сайда. Жақын оғыда 6 команда 16 игрок. 13 килл. Давай, жігіттер, қолдап отырамыз. Кейінгі ойынға даярланамыз. Фаре, Аура, Цеза, Заксой, 13 килл. Да, бұл жігіттер жақын оғада, бірнеше командаға жақын. Ал солар тарапке баруда, 13-37 бар бізде. Кос, Прат, Коко, Попо, Апон здесь. Да, Нок. Фаре, Цеза, Попо тарапынан жігіттер. Қандай? Да, уже бұл командына көрсетемендегі уже файтқа кіріп кетті ғой. Тема Фантиарс. Да, уже Аура және бір өзі қалды. Да, мен жігіттер осы жерде бір сұрақ ойнап қалды. Да, Аура. 5 килл Аурада. Жігіттер қыз бала игрок бас бүгін. Ой, өліп бершеш камка. Байрам ғой бүгін. Да, минус Тема Фантиарс жігіттер. Аттен.
XS, Фа, Камка, Али, Леон. Да, қалпақсала жігіттер. Да, жігіттер, донат, әрқайсысы. Да, апельсин, именно, өз карттан донат так, донат алерт деген бар. Другой вообще узбекский картадан басқалар. Донат алерттен донат қылса болады, жігіттер. Леон, бос брат, Коко. Да, жаңа ғана файт қылып болған командамыз үстіне және жігіттер қинап жатырыпты командамыз. Қорықпайды. Так, қорқу жоқ. Так, күшті командаларымыздың өзі жігіттер. Сонша файт қайқыр жатқанның өзіне жігіттер. Жауып та кетіп жатырыпты. Хомуз қалай ойнаса болады? Так, жігіттер. Бірінші, сұз жерге ID пароль тасталынады. Именно бірінші YouTube каналға тасталынады жігіттер. Себебі қиын. Да, YouTube көрсеңіз, сәл болса жігіттер сіздерде шанс артады, сіздерге фишка бол. Сіздерге бір способ қой бол. Командаларыңызға арқан жайғасуға болады. Да, бірақ айтайын жігіттер, 2 минут максимум. Хомуз еще YouTube каналымызға ағза болды, ұмытпаңыз жігіттер. Да, жөйтіп алуымыз ұтымалы жоғар жігіттер, жөйтіп аласыздар. Extraction game, едлопол қиын. Так, Алино. Так, босс, брат. Ойыншы от жетер ұқлар жігіттер. Өзін көрсете алды. Фак. Аха. Өлген үстін тептің ғой, камка. Коко алды жігіттер. Ойыншы от жетер ұқларына. Да, мистер XS, так. Да, мистерге мастер отаймсыздар. 3 килл. 5 килл. 3 игрок қалды. VCF eSport'tan King қалды. Так. Идер. Да. Хелаян, Сардар. Так, 2 игрок бұл командамызда. Экзе бар бізде. Альфа, Мира. Так, 12 килл. Дегенмен жігіттер 2 ғана. Дуа игрок қалды. Да, Мира. Альфа. Без команда. 9 игрок. Да, бізді да кеңкнесі жақ бір өзі. Да, ол жақта ешкім жоқ. Машинаға тез барсаң болады, уақыт жіберме. Да, Экзе зона кіруде. Да, Коко уже минус. Камка. Жақсы зажимер ұқсайды бізге. Так, Альфа, Экзе игрока. King, VCF eSport. Да, қандай зажим жігіттер көреміз қазір. Да, арқы жағында жігіттер дауысы. Есісті машина дауысын. Да, уже командалар файтқа кіріскен уақытта. Бір өзі болған жігіттер файтқа кіріспеген дура. King бас істеді. Да, ол жақта Экзе. Араласып қойды. Өші далекі жігіттер басқа жігіттер. King не істейді. Аха, 2 нок King тарихіне жігіттер. Бізді айран қалдырды ғой ба? VCF eSport. Аха, давай су жерде. Әттең. Камка командаластар нок. Тораз олуға.
Да байқапты. Труса. Үлгереді. Миран. Давай, если Миран. Ага. Ой, жігіттер, қандай зажим. Нок! Альфа жәрдемлесіп жіберді ғой жігіттер бұл жерде. Ситако PUBG Gaming. Ассаламалейкум, брат. Валикум ассалам. Ассаламалейкум. Бүгін байрам ғой, қыздар ойнасын деп жатқан. Ай, сен қарасып отсаң, қарастың нормально, сеза. Ай. Басқа олар қараспай тұр ғой. Так, каналда монетизацияға өткіздің ба, яқ? Енді өткізем шектер. Жаңа үйге оттым ғой. Да, жігіттер, фул еле, так, және 2-3 күн бар. Ал, одан кейін жігіттер, күнде шорт видео селет, ойды видео, и именно сіздер үшін істеймін жігіттер, сіздердің именно прақ, сіздердің өсіңіз үшін ең актив, ең жақсы файтлар жігіттер күндегісі күнде салып көріледі. Сіздер қолдап отырсаңыздар жігіттер, біздер активпіз ғой. Одан келгенше. Так, экзеден топ. Топ кетті ғой жігіттер, экзе бізде. Бірінші ойған. Так, Миран, Альфа, Левинхо, Джокер. Так, Мираннан 9 килл, Альфадан 5, Левинходан 2, так, 11. Команда есабындасы жігіттер 16 килл. Да, экзе, топ-1 жігіттер бізде. Да, екінші орында мистер командасы. 8 килл команда есабында. Камка 3, Али 0, Фак 3, Леон болса жігіттер 2 дана килл. Ал үшінші орында Фако, Тлемурат, Хелен Сардар, Хидр Бразер, так, 2 килл. Жігіттер, уже прақа қайттық, уже стримға қайттық дегенмен жігіттер. Бізде уже орындағы көріп тұрсар ғой, орында өзгерістер бар топта. Игрокларымыз көріп тұрса тазадан игроклар бір қаншасы келді. Күнде қосылып отырып жігіттер. Да, жігіттер, мен қайран қалатын. Таза командар уже топта. VCF eSport, Юнусов, Шех, Кинг, 6 килл. Тоғындасымда. Юнусов, так, VCF eSport. Жақсы, жаман емес жігіттер. Тоқтап қалмаң VCF. 6 килл. 15-ші орында 13-37 руклары. Орда жаман емес. Мұнда топта жүреді вешна. Попа, Боспрат, Коко, Апон Зес. Апон осы жерде деген ғой. Так, 4 килл командасында. 6-ші орында Темов, Антерс бізде. Так, 13 килл бұл командада әзірде жігіттер. Қызлар ойнады. Фари, Аура. Так, қарасу көреді ғой жігіттер. Топ берсеңіздер болады ғой. 6-ға дейін келді. 2 киллар санында Аура 5 килл, Фариде біреу. Ал командасында жігіттер барын беріп ойнады. Алсыншы қыздарға топ бірік деп. Так, 13 килл. Жаман емес. 7-ші орында жігіттер КХЗ 2 килл. 7-ші орында Экзе как Джага, Тепкіште Амирока. Так, 3 килл. 9-ші орында Рестак 7 килл. 10-ші орында жігітеріміз 0. 11-ші орында Бро 4 килл. Лук самызды. Да, заме 4 килл қымеді. Деген мақына шеген бар олмады. 0. Луч 49. КРС. Так, 4 килл. Випті жауалды дегенмен қиын алып қалды әзінде. Темов Фантерс, так. 4 килл. 15-ші орында Вип. Что-то Вип не болды. Терекс, Еркан, Клозер, Айдос 3 килл.
MG, HP 13, Artu tak 0. 17 o'rinda VCF Esport tak 0. 95 yo'qlar 18 o'rinda 5 kill. Va 19 o'rinda 0. 20 o'rinda Ko'ngrat Esports tak Ko'ngrat Clans da var 0. Birga edi ular. 20 o'rinda ketgan Ko'ngrat Esports. Tak 21 o'rinda NX 0. 22 o'rinda Aircolbes, Aynazar, Hiroshima, Abay, так bunday guruhlar majiklar. 22 o'rinda Yatqomuna. Ne bo'ldi sizlarga? Iji, shoha ne bo'ldi? 2 kill. Так, HK, Crazy, так, Big Zap, как 1 kill. Va 5-o'rinda esa KK. Donater Oligar, Start, как 0 kill. Да, bizda jigitlar hozirda ex guruhlarida top ko'rdik. 7-16 kill meni. Ketdik jigitlar, keyingi o'yin. Da, qalpoqsalar. Bizda toza komanda, TDM ular o'ynayolamiz va TDM ga bor. Prakt o'yini. Da, qizlar bayram qutlug' bo'lsin jigitlar. Da, bayram qutlug'lab qo'yinglar. Ha-ha-ha, да, жігіттер, давай қола жіберейік. Бүгінгі контентім жігіттер, өлтір жіберейік қане. Assalomu alaykum amiga. Va alaykum assalom. Внимание, yetishbey yotgan. Va popo. Da. Popo chidim. Da, jigitlar. Ket. Жігіттер, лайк басып отырайық, қолдап отырайық жігіттер.
Да, жігіттер, давай и мен сіздерді 90 лайк қылып тастайды деп отырсам, жігіттер. Давай, жігіттер. Кеттік. 70 лайк, жігіттер. Кеттік 70 лайк сразу. Давай, жігіттер. Ассалаумалейкум, алейкум ассалам. Давай. Жігіттер, қыздар. Кеттік. Қолдап отырайық, жігіттер. 80 лайк, кеттік. Давай, 80 лайк. Ой. Хиросима, го. Мен ID пароль, жігіттер, тасый жақпан. Бере жақпан сіздерге. Давай, кеттік, жігіттер. Го! Да, жігіттер, бомба қалып тұрсақ. Го. Айде, жігіттер. Сразу беріп түсем. 80 лайк қылайық. Да, азғана қалды, жігіттер. Күтек көтерейік, жігіттер. Хотя бүгін общий 100 қылсақ жетеді. Әзірге болса, жігіттер, 80 қыламыз. Болды, ар жағы керек емес өшеді. Әзірге матч үшін 80 қалыз берейік, жігіттер. Сіздерден көрсетіп сұрамай ма? И бармақты үшін қосылған заты, жігіттер, бір ғана. Өзіміздің киберспорттың рауажын ғой, жігіттер. Го. Да, конечно, жігіттер, 5 тонна мужик. Аха. Давай, жігіттер. Төртеу мас жіберейік, кәне, оғырақ.
Давай 90 қыламыз оғыратын жігіттер. Кеттік. 3 дана қалды. Аха. Давай жігіттер. Го. Активті айып тастадыңдар ғой жігіттер. Давай дальше қолдаймыз жігіттер. Давай лайкларды үйіп тастайық. Да, осындай жігіттер актив қолдап отырсаңыздар. Күнде видео, как монтаж әртүрлі өз үстімізде істеп, как әмізді дайындауымызға жігіттер. Сіздер қолдасаңыздар болды ғой. Давай, дальше жігіттер. 100 қылып тастаймыз. Давай жігіттер. Орақым 100 қылып тастайық. Кеттік. Сорамайтындай қылып тастаң жігіттер. Басқа елдегілер көрсін бізді жігіттер. Давай кеттік. Рахмет жігіттер. Қолдаулар үшін өзі сіздердің арқаңызда қарылпақ сыйла ғой жігіттер. Давай жүз. Давай кеттік. Чот емес қой жігіттерге. Біздердің жігіттерге чот емес қой, қарылпақ тастай жігіттер. Күмірлет тастайды ғой. Да? Хиросима, чё там? Давай жігіттер. Кеттік. Давай 100 қылып тастайым. Домалақ қылып тастайық қане. Кеттік. Дұшы жігіттер. Бәршіңізге рахмет. Да, қарылпақ. Қарылпақ тастайық. Тайын тұрсыздар ғой жігіттер. Дұшы. Давай дальше жігіттер. Кеттік. Таймыз ба? Жігіттер. Так. 101 болған жоқ никогда, жігіттер. Асадбек, адуше. Білемін басқаңыз. Да, баспағаларын сұратын жігіттер, адуше. Рахмет. Әзімхан, чо там? Іштеңіз пісе, да? Да, жігіттер. Рахмет. Ассалаумалейкум, брат. Жұмсаға стримге өмей шаршама. Миллионларға жетің. Біз поддержкада болсақ. Поддержкада қыздар болса байрамдармен. Аха. Егізат адыше. Рахмет. Да, жігіттер. Міне ID пірі. Кеттік. Да. Давай кеттік жігіттер. Давай басамыз. ID пара жігіттер тастадым ғой. Тез кіреміз, ә? Да, YouTube, Telegram каналға жігіттер сәл кешірек тастаймын. Все. Telegram каналдағыларды айтып көрсек жігіттер білесіздер ғой. Ағып келеді ғой. Да, тезірек кіреміз. Командаланыспен арқайын жайласып алаң. Болмаса қиян жігіттер. Именно сәрге. Фишка. YouTube'дан кірген жақсы. Да, қыздардың байрамы. Жодан байрамласпен жігіттер қыздар. Ауылымыз аман жүр. Так. Пароль. Да, уже алпыс YouTube'дан кіргені жігіттер. Біз Телеграмға тастамадық еле.
Да, қызлар айтқандай болған ғой жігіттер, кіре салумен ойнайық дейді. Да. Қайсы кір? Глубоко жем. Болды, кір. Сәл байқадым. Да, қыздарда байраммен құлық отқанлар баршақ. Біздер сыйлаймыз ғой жігіттер, қыздарды біздер. Иманна жігіттер, гендер теңгілік деген бар ғой. Иманна киберспортта өз теңгілігін ұстай алатын жөнелістердің бірі жігіттер. Мерси, сен не қазір киіп алып, мені киіп не зат ол киіп. Ешкім киік емес. Чоза. Ешкім киік емес қой. Чоза сенікі азамен. Да, уже 87 игрок бізде. Бірақ салым қапсыз ғой жігіттер. Так. Уай, шаңқай түсті кеше кіретті үй бетте өзбек села деп жүріп тұрған бала. Әй, жоқ бала неққа. Адыл, қазір кеп кім әділ ол? Кіршіш бар, саған полный успеть етесің. Саған бүгін ашық есік. Да, жігіте қалпасыла. Кеттік. 95 игрок. Бізде уақыт бар. Көп емес, бірақ. Тоқсан алты. Жігіттер мынандай сасықлар келді жігіттер. Давай осындай жігіттер көре алмайтындар келіп тұр ғой. Сол кезде как давай сол кезде өздеріміз көрсетіп жіберейік қане.
Ай, сөгінбей түсіндірің. Так, баса берек. 98, давай 100 берек, жететейік, потом кеттік. Жігіттер, 98 бізде 100 боламыз. Ма ғой, саған не ғой? Дубайға билет саған. Дубайдан бір айланып қойды. Ха-ха. О, білемен, бекзетін, білемен аға. 97, давай. 100, біз 100 болмаған шеттер. Уақытында бастауға мәжбүрміз. Давай, жіктер. Да, азғанда мұсайым, көтілер ашсын, қиналысын жіктер бұлар. Давай, сіздер, қанша лайк бассаңыздар, бұлар іштен қиналады жіктер. Давай, өзіңіз көрсетің. Қоршайды, енді кеш, қоршайды. Шаққан болу керек, 100 болды ба, кейін кет. Ешкім кеп көмес жектер, 100 болып қалды. Жүз болсақ кеттік қой. Кеттік. 100 болды жектер, баршыға өмет. Баршыға өмет жектер. Расмойлар бастау, баршыңызға неше өтсін. Шира, шилдер өзбектерге айтқанмен парқы жоқ ботларға олар көрсалар да. Шилдер бізде имана
Так, жігіттер, машина өт. Бізде. Чоза, Заксой сен нок болдың ба, или нок қылдың ба? Азамен. Жігіттер, қай жерде файт? Кім бар бұл жерде? Ай! Бұл жер ғой бұл жер. Так, Сары Мумия, Убайдулла, МКК. Жима команда. 100 игрок бізде фол еле. Ешқайсысы минус емес дегенмен жігіттер. Связдан қиналып отырды. Соған шекем жігіттер. Еуропамыз азайма дегенше. Файтқа кіріспеген мақұл бізде тазайым деген таза команда. Қазір ғана қосылды. Меніңше, Өзбекстан қаланы достар. Бұл болса күшті командаларымыздың бірі. Темов Хантерспен бірге жігіттер. Файтқа кірісуде. Көреміз қалай жауап қайтарылады. Закс, Чоза, Физико. Керетінен. Цезада нок. Так. Заксой. Аура. Да, біз жігіттер бұл жерде қарпақсан абырой. Өзіміз көрсету керек. Тұдайым. Физико бұл жерде минус уже. Жағына Цездан нок қыла алған игрок. Тұдайым. По-арабски десек те болады. Арабша жазу. Азатбек, Зафар Соло. Тұдайым. Зе. Так, Тұдайым деген команда. Цеза уже. Еқ. Тұдайым. Так, Цеза жігіттер елін. Нок қалында. Тұрғызу керек командаластары. Фари, Аура. Екі дана қыз бар жігіттер осы командамызда. Әзірде Фари, нок. Аха, Заксой. Асықпау керек. Нок. Қиын жағдайда жігіттер. Және осы ақырында жігіттер қандай қиын жағдайларда. Аура ең соңғы қоп түрға батырыпты бізде. Аура. Заксой. Енді так, Цеза мен Аура. Көрсет, Фари минус. Фу. Так, Цеза. Да, күштер. Почти тең болуға жақын. Цеза байлау керек. Да, Цеза ұсап тұрса болады. Аура. Ардайымғадай өзін көрсетуде. Да, не тупица етеді жігіттер. Біздің. Так, Заксойда туралды. Күшлер. Бізге қызық жағдай жігіттер. Шеттен келген командаларға, именно өзіміздің командамыз қанша топ бере алады. Сол жағдайды көрсетіп бере жақпан. Асықпайды. Өзінің ойын көрсетеді бізде. Так, Аура. Техничный, цена. Фари фул минус әзірде. 3-3 күштер тең. Екі командадан жігіттер. 1-1 минус бар. 95 игрок команда. Азайып атты жоқ елі. 95 игрок. Біз сонша уақыттан бері жігіттер 5 дана ғана игрок азайды болғаны. Мирамар картасы әзірде 2-ші ойын бірақ. Ал болса 25 команда елі фул. Һәм барлық команда ойынымызда бар. Мерси бұл жаққа ойыншықларға игроклар файтқа кірісуде. Азабуладан алып береміз. Так, бұл жер жағдай қызық болып тұрыпты жігіттер. Заксой, Цеза, Аура. Тұдайым. Бізге сыр жігіттер, Тұдайым командасы қалай ойнайды. Көп жағдайда иманна өзім білемін. Қайсы қай жақтан файда өтсе, қайсы жеңіп шығады. Шипкалар барлығы көрінеді. Дегенмен бұл жағдай сыр бізге. Бірінші команда ойнайды. Висапаларды көрсетіңіз, көрсетеміз жігіттер, барлығын көрсетеміз. Еле бізде тәржіме өз команда. Бірғанша игрокlarımız азайды. ЕРК менен әгізі ардайым бұдай. Тоқнасуда именно әзіргі практикамызда ем, әзір олардан алып береміз. Үлгер алғамызша жігіттер. Түрлі жігіттер ротациялар қалып көруді. Цеза, Медоксой бір жақта, Аура бір жақта бөлек.
Да, аура жігіттер. Аура техничне пайдаланып қалуға әрекет етеді. Қане, сенеміз аура, давай. Шакмардан Кайфов, сен никің қандай? Сен аммен артынан сөйлеме өйтіп. Кек қылмай отырып неме. Сен сұрауым ордан, неге кек қылдың деп. Имана, сені кек қылдым ба мен? Ярка, азыр. Таза команда жігіттер бізге қызық болып тұрған жері. Дегенмен файтқа кірісіп отқан жоқ. Бақта ағызем ярка. Да, Wolf. Да, бұл жерде таудық біздер. Wolf. Ағызем ярка жігіттер. Ярка минусқа ұшырап қалды. Шимойш команда, 2 команда минус азыды. Wolf. Ronnie. Джага. Так. КХ. За юрукларда бар бұл жерде. Wolf, Vigi versus Gaming рука. Так, Джага. Да. Так, Wolf. Жигма бір команда, 75 игрок. Wolf, так, бізде. Да, Джокер, Висируглера, Лоубек, так. Жігіттер, қай жерде файт бізде? Да, бұл жерде алып берейік қане. Лоубек. Лаудақ біз. Так, жігіттер, үлгеру қиын. Физический жігіттер. Ақлик так байқап атпас. Да, жігіттер, неше команда бұл жерде жайласқан. Титаник ұқсайтын бұл жер. Так, бізде бар Смокер, Ханзокер. Так, Тема Пантерс командасын бір команда жігіттер. Кумырт eSport та бар, РС та бар. Да, Лобек. Толыға болады. Да, Лобек бір өзі ғана қалды. 2 командаласын. Луак жағдайында. Да, он вот жеті юрукларына файт, лидеров мафия. Сеза, туда. Да, файт көрек, жігіттер, файт көрек. Аха. Сеза жененок. Аура. Да, Зақсойдан және аура тұрғалды жігіттер, тек жалғыз ғана аура командаластар үшін жан күйдіруге тайын. Так, 2-ге. Бір жағдай ет дегенмен аура шешіп өрдіме жағдайда. Да, зонада өлді. Минус, и командаластарын тұрғыз керек. Сеза минус, Зақсой үшін. Давай жүгір. Түсінді аура, минус болған. Да. Додаем. Бізде минус. Так. Өз пікірлеріңізді комментарияда жазып қалдырыңыз. Жаңадан кірген TDM командасы. Қалай екен? Кибер спорт өзіміздің қылпа геройлары.
Тоқтағысы келген бірінші команданың өзіне жеңіліп отырсыздар. ТДМ Өзбекстан командасы. Не жаңалықтар? 18 команда елі бізде команда картамызда тірі 62 игрок. Зико. Ё-моё. Город Клаунспен. Также это екі командада қоңыратқа тиісті. Желі файт. Файтқа кіріп отырған. Так. Зико не сиялады. Ақырын шешкен барлама. Так, 3 килл. Сигма, Ханзо Айгл. Да, Айгл Ханзо, Шектар. Так, кибер спортсменский дивизионы как күтіп алып отайын. 2-1. Лок, екеуі де. Ма, камбек. Ханзо еді Рикар дегенменен. Супер. 15 команда 57 игрок бізде. Эксзе. Так. Файт қайда бар бізде. Шотник 13 клан игроклары. Да, шотниктің бір өзі жалғыз ғана. Ассалаумалейкум. Малқалар үйдегілер аман сау. Сұп-сұлы болып не қотсам берді, ай. Так. Аха. Файт бізде кейінгі көреміз. Аура. Амдызлак сой. Даш күрді 3 килл. Пересела, да, пересела. Так, Экзі. Рафаем Парикин. Кунгисев, Керсы. Айсене. Так, 15 команды үлі тигров бізде. Дроп түсіп жүрді. Джоза. Текстура Майнкрафт тоқпалы юзер. Да, зарашады. Да, Гонза. Рафаем Парикин. Капитан. Шотник. Давай, жігіттер, қолдап отырамыз. Мені оқымай тұрсқа Бекзат. Сені оқып болыппан, дегенменен. Бекзат, қайдан білейін, маған жазып отырған жоқ деп ойлап қалдым. Оқып отырпан Бекзат. Байқап барамын, барлық комментария и басы жақ бәрін байқап барамын шектен. Мирон. Так, нок. Нок еще. Кака бізде. Или хоть так и спеді. Пакет қой бізде кака. Тут команда. Да, Мурат Кланс. Зико, Сигма Ярес. Жоқ, жақын арада файт, далеко.
VCF. Yes, boss. Давай топ көру керек. Қалай жаға арма. Да, бар бол. БК 1337. Амансыздар ма? Барсыздар ма? Давай актив көрсетіңіз жігіттер. 1337. Вагон актив. Так. Сондай ғой сіздің план. Давай актив көрсетіңдер. 1337. Көріп қалайық. Актив көрек 1337-ден де. Мазафаке деген ілтимас сен аккаунтың неге мазафаке? Факенің ішінде жүрсе барлық сөгініс бар ғой. Есеп так. МБК, да? Қандай команда ғой? Қарапайым парекеңді бар. Экза, кейін. Гафа, шах, бека, мерси, так. Бұл жақта 1337. Бізде бар екен ғой 1337 аттең. Босс, брат, бір килл, и команда сауында Райзен 2 килл, Коко 2 килл. Апонзес, как житер, команда сауында 8 килл. Бұл 1337 житер. Умыт, брат, харма. Харма, братан. Мұнда бар бұл житер. Қолы отқан баршыға душе житер, рахмет. Да, УТФ деп... Да, идеалсан. Аха. Бірақ, сіздер 12-201 деп арты ойылыпсыр, И маған парғы жоқ деген мен да. Қалқатары болған жақсы ғой, 12-201. Неге именно 12-201? Харіптен қалып қалды ма? Да, VCF, чоза. Құрмет деген пайда болды сізден, чоза. VCF eSports. Мен бір затпай қап болдым. Аха, қызы жағдай жігіттер. Мира. 96. Боа. Киев. Аха. Да, жоғарыда еще жігіттер командалар түсіп көреді. Қайсы команда? 13-37 подарок сіздерге. Да, экза жігіттер бұл жерде минус. Юнусов и жігіттер бұл. Так. Түсіну. Қиян, VCF eSports түсінбей қалып отырды бұл жағдайда. Да, бұнан кейін жігіттер, Эрангел картасы болады. Мирамар көріп тұрсыз, жігіттер, значит, Эрангел көріп тұрсыз, значит, Мирамар картасы. Сіздер үшін ғой, так. Знает повесит. Да, он еще вот жеті бос против. Да, он еще вот жеті житер. Құтырып атыр ғой, он еще вот жеті бізде. Так, 9 килл. Мапон здесь, бос брат бар.
Ryzen 2, MKK 2, так, 9 кел. Командайсың да. Да, жігіттер, давай Қарпақстан кондетін күшейтейік. Біз қолымыздан келген істейміз, жігіттер, жақын арада, скоро. Фу, именно менің өзім командам бар, командамен қайтаман. Именно команда әзірде істеп жатқан командам жігіттер. Сыр сақлап жүрген соққа дейін камнерді болу керек. Барлығын ашық айдын жігіттер. Кімлермен бірге істеп жатырмыз, кімлермен біргеміз. Барлығын айтып көрсетеміз жігіттер. Сіздер қолдап отырсаңыздар. Так. Еще, житер. Тезерек. 10 мың. Подписывайте вас в онтан житер. Ең главный житер. Ұмытпай подписываться каналымызға. Қосылаң. Жорозылысаңыз. И как именно Қаралпақ кейбір еуроплар житер. И шеттен. Дос болсын и басқасы болсын жігіттер шақырып беріңдер. Күштерін сынап көрсін. Как шеттен команда келсе жүзде жақсы жігіттер біздерге. Да, қандай дәрежеде ойнауын көрсін. Мұрат етің. Да, регион. Сіздер жігіттер команда қызаларын жігіттер чөтке YouTube каналда 10 мыңға тезірек жетіп алсақ жігіттер. Қызақ видео монтаждармен жігіттер күндер оған дейін істейміз. Көтеріп алсақ еместерге экран қосаман жігіттер. Веб камера қосаман и чөтке жақсы қолдармен. Қыздардың байрамларымен өтіп кетті ғой. Веб камера қосайық. Опа, қалай жетсек. Жігіттер. Тезірек мың лайкларға жетсек жігіттер. Отвечаю жігіттер. Әрбір матч үшін жігіттер ERP. ERP қойылады. И капитан ойыншылар елқара қандай движение. Да, капитан. Так, капитан. Начать. Ай, олай көрсеткен болмайды. Так. Ғанза. Барлығы көрінеді. Пайдаланып қолу керек ғанза.
Full open. Gosh. Давай, сенікі. Да, нок. Екінші. Да, өзі де кіру керек. Қатарлама. Да, жігіттер, қолдап отырамыз, давай ұмытпаймыз қолдауды, лайк басып отырамыз, жігіттер. Дальше басайық, дальше қолдайық. Сіздердің қолдауларыңыз, жігіттер, әрбіріңізге біз үшін рахметлі. Так, құралбай. Қарапайым қарекең. Жерде разы нок. Жақсы кіріп келуде құралбаймен. Бірге бір. Минус. Және бір команда дегенмен. Менімше құтқара алады. Байқаған жоқ. Құралбай баруға болады. Мерси. Енді кеш. Бұл жақта Джако. Гонза. Квами. Квами қарап берсе. Болады менімше. Камка. Да. Камкада 3 килл, бір өзі. Команда есебінде жігіттер. Камка. Стримге үміт. Жігіттер, рахмет баршыға қолдаулар үшін, жігіттер. Бізде нешінші ойын? Екінші ойын, жігіттер. Біздер стримге қайттық, пракқа қайттық. Сіздердің қолдауларыңыз арқасында. Комка. Вамимен бірге бір жағдай деген мені зона сызығында олай ойнап. Өзің кетірдің ғой. Вами бұл жағдайын үнемені пайдаланып қала алды. Да, Вами. Джако. Так. Вами бір өзі. Так. Просто так, 2-ге 3 жағдай. Дегенмен командалас нок, сонда 1-ге 3 Квамидан шешуші жағдай. Скафа жігіттер. Квамидан қалай гранатамен. Так, ойыншылар санын 1-ге азайтылды 2-ші гранатаға. Нок енді 1-ге 1 жағдай Квамидан. Өзім деп тұр ғой Квами. Инс. Және. Ха. Екінші граната. Және нок. Квами еді бұл жігіттер. Аха. Және. Гранаталар жігіттер қандай анықлық пенен. Да, бека, бір өзі. Фу десе өледі. 1-ге 3 жағдайда жігіттер, бір өзі қалай қиынат тұрса да минус. Квамидің пайдасына жігіттер. Бізде Квами әмді қарапайым қарекең. Квамидан жігіттер ақырында супер ойын көрдік. И команда есебінде 6 килл. Джако, Құралбай, Рази, Квами 4 килл. Да, команда есебінде жігіттер 6 килл. Да, қарапайым қарекең. Қазірді топ-1. Квамимен бірге еді жігіттер. Квамидан супер ойын көрдік. Ал, екінші орында УСШ, Саскафа, Мерси, Бека. И команда есебінде киллер саны 7 килл. Шах, Саскафа, Мерси, Бека. Так. Да,
Ал 3-ші орында жігіттер. Фак, Войдла, Казак и Камка. 6 килл. Да. Тут 4-ші орында жігіттеріміз. Да, 3-ші орнымызда 6 килл. 4-ші ойында ФСФ, Акила, Даулет, Айсанем, Гонза. 5 килл жігіттерімізде. 5-ші орында КК елоклары. Висев, Часик, Флеми, Псех, Старт. Да, Жасиктен ғана жігіттер 5 килл. Бекзат ака біля болып кетті ма? Квами еді ғой жігіттер топ-1. Квами шешіп тастады ғой. Ақырда. Да, ойында зігарап қайтып көрсеңіздер болады жігіттер. Жақсы жағдай болды. 6-ші орында 13. Да, 13 спорт игроклары. 5 килл. Simple, Apache, Капитан, Ахиллас, HP Рока. И команда сонда 5 килл. И 7-ші орында жігіттер. Команда сонда 5 килл. 95 регион игроклары. 13-17 игрокларынан киллар саны қанша? Так, 13 килл. 8-ші орында 13-17. Да, бомба ойында көрсетіп еді. Деген мен қалай болып кеттім бұл. Да, 9-ші орында жігіттер VCF eSports, как 3 килл, Шех, Бо, Юнусов, Кинг. Да, 9-ші орында жігіттер VCF eSports, Икумар Клан сүйроклары. Так, 7 килл. Да, 8 килл жігіттеріміздің Экзе 11-ші орында қалып кетті әттең. Да, қолайсыз жағдай. И подарка болды Экзе сүйроклар үшін. Так, 11-ші орында қалуына себеп болған жерде Евро, Миран, Томи, Альфа 5 килл. 12-ші орында Вольф, Джага, Ронин, Страхкак 8 килл жігіттеріміз. НКК бізде 0 килл мен 13-ші орында. Яма Франтерс. Так, ойын басынан біздегі қызықлы жағдайларда көрсетіп кетті. Яма Франтерс, Заксой, Фари, Аура, Цеза. Так, 3 килл команда соңында 5-ші орында. 13 клан игроклары және 2 килл шотниктан. 16-ші орында РБК, Бро, Экза, Хелланд, как 6 килл. 17-ші орында 0. Жігіттеріміз 18-ші орында 0, 19-ші орында 0, 20-ші орында 2 килл. ТДМ игроклары, Өзбекстан клан игроклары бізде таза. 20-ші орында 2 килл. Оғана 21-ші орында КХЗ 1 килл. 22-ші орында 17 РК игроклары 5 килл. Так, 23-ші орында 0, 4-ші орында РК. Чоза, РК не болды сіздерге? РК болды игроклары 0 килл. 25-ші орында болса 0. Так, бізде қарапайым қарекең топ. Квамимен бірге. Квами өзінің жігіттер топы ойларын қызықлы жағдайлар бізге көрсетіп кетті. Молодец. Так, 6 килл. Жасик, VCF eSports, ең көп килл алған игрок. VCF eSports игрока Жасик бізде 5 килл. Да, жігіттер килл оғада көп болмады, себебі тактики командалық ойын көрсетілді. И КМК ең жақсы игрок бізде. Спасение 3. Последний кровь, ең ақырғы қан токсиясы Квами. Ең ақырғы килл ясы жігіттер. Давай. Квами топ екен көрсетті бізге. Да. Қалай жаға болып кетті ғой, Алобек жадам. Оңасар ма? Жага қабылайым жігіт, жага. Так. Да, жігіттер, давай қолап отырамыз. 130 лайк, кеттік. Жігіттер, 130 лайк, и сразу ашылсын, ә? Кеттік жігіттер, қолап отырамыз, қорып отырмаймыз. Қорып отырмаймыз.
Давай, жігіттер. Так, жігіттер. Так. Не, тым тұрыспыз, жігіттер, тым тұрыспыз қой. Давай, 130 лайк, жігіттер. Қолдап отырайық. Ой, жігіттер, кеттік 130. 120 деп айтылған жоқ қой, жігіттер. Давай, жігіттер, кеттік. Давай, 130 кеттік, жігіттер. Қолаңшы, жігіттер, қоласаңыздар. Бомба қалып жесеңіздер, біздер. Кеттік. Моде дайбыр, Олубек актив бұл. Да, активсің дегенмін.
Жетерліш емес. Бүгін барсың, ертең жоқсың. Қозғайтып жіберейін дедім ғой мен. Так. Давай, жігіттер. Так. Біздер практамыз, лоббидамыз, как отырмыз асханада. Зафар PUBG Global. Қанша табасыз YouTube'да айына? YouTube'да айына 1 миллион. 1 миллион деген осы қор ғой. Айына ма? Айына. Қайдам мен күнде табам ғой 1 миллион. Так, жігіттер, қолдап отырамыз, Ха-ха! Көме қайдан білесің сен? Так, жігіттер, давай қолдап отырамыз. Да? Актив болғанлар, практа актив болып, как? Да, способ бәрін үйретемін жігіттер. Актив болу керек болғаны ғой, практа. Өзін көрсету керек қой, орны бар екенін көрсету керек қой, именно практа актив болғанмен жігіттер. Өзінің контенттен, өзінің орны бар екенін тоқтамаған көрсетсе, именно как жоллар көп жігіттер. Үйретемін. Бірінші, стрим и прак, как басқа заттарды үйрену аласың. Үйренемін деген адам, и өзінің орны бар екенін түсіну аласың. Да, одан кейін. Бүгін барсың, ертең жоқсың, да? Ха, қолғыбек жодан. Да, бір күн барсың, бір күн жоқсың ғой. Давай, жігіттер, лайк басып жіберейік, қолда жіберейік қане. Отырмыз ғой, жігіттер. Кеттік, жігіттер, давай. Аз ғана қалды өзі. Сразу ID пароль тастап берем, жігіттер. Да, қоламай отырсаңыздар, жігіттер, вообще керек жоқ. Сразу. Мен Бекзат акаңыз емес пе? Да, го, жігіттер. Сразу толып қалады ғой, білесіздер ғой. Танимын, бәріңіз танимын. Ба, ескіде бар жігіттер. Қаншелі, актив 0-ден басладық. Кім актив, кім қолаушты, бәрін білем. Ешкім ұмытпаймын жігіттер. Білем болып кеткен кезде келсеңіздер, мен сіздерді танимын жігіттер. Да, бұл именно мен көтерім жарымыз ғой жігіттер. Бұл Extraction Game, Киберспорт Қазақстан, бұл как жігіттер барлығы сіздердікі ғой. Да, ID пара жігіттер осы жерде. Ол бағана. КХЗ, бағана, сен бағана да өтіп кеттің. Жігіттер, давай, 140 лайк. Сразу ID пароль тастап берейін. Давай, сонша жігіттер, отырмыз ғой. Давай, 140. Чот емес жігіттер. Сразу. Қолының ұшында тұрған зат қой жігіттер. Кеттік, давай. 140 лайк сразу. ID қарайда салады. ID пароль жігіттер, именно осы жерге. YouTube-ға кейінен YouTube каналымызға кейінен тасталады жігіттер. YouTube каналымызға деп қой. YouTube каналға именно осы жерге тасталады жігіттер. Әзір тастап беремін. И Телеграмға кейінелеу себебі Телеграмда 5000 адам бар жігіттер. Уже жақында скоро 6000-ға да жетеміз. Біздер өсуден тоқтамаймыз. Да, жігіттер, Телеграм, сол именно сол қазір жазып отқан чатыңызға тасталынады. Ешкімге тастамай отырпан. Давай, жігіттер. Да, и командаластарыңызбен жайласу үшін жігіттер, сіздерге фишка. Именно осы жерде отырың. Қолап отқанлар үшін тастаймыз жігіттер. Именно қолап отқанлар ғана кіре алады.
Да, го жігіттер. Да, Азымхан, рахмет. Арысбек, Кадуши, Куңырат, Кланс, Куңырат, Ешпортак. Да, мистер білема. Го, ағайын, да, го. Жігіттер, одан кейін ең арзан юз сервис бізде. 53 мың сомға 376 юз, 780 юцы бізде 106 мың сом. Одан кейін жігіттер. Систем таусылғаннан кейін ID арқылы ең арзан. Как ID арқылы жігіттер? Юз скидка. Именно ертеңгі 21:00-ге шегем. Әммеңізге скидка таярланып қойылады. Телеграм каналы, телеграм группада жігіттер ендіге батқалар. YouTube баян подписация басуда, лайк басуда, комментарий жазуда. Ұмытпаң. Жігіттер сіздерге телеграм каналы, группа осы жерде тастап қойпан. Да. КК командасының X Қоңыратта, Қоңырат кекен білдік. Жігіттер. Да, канал мен группа бар. И канал и группада жігіттер ID пароль тасталынады. Так, ID пароль тасталынады деп қойған жігіттер. ID бойынша скидка істелінеді. Әр біріңіз үшін жігіттер. Әркімге әртүрлі скидка келеді жігіттер. Праг. Да, давам етеді жігіттер. Давай қолайық ізін дальше жігіттер. Давай басып саяқ. Рекке шық бетек қана жігіттер. Рекомендацияға күннен күнге өсу болсын бізде жігіттер. Да, болды. 13. Да, 13 спортқа неге де бөккен болады. Ешкімге өкпем жоқ жігіттер. Мен ұлыма кексалау деген зат жоқ жігіттер. Именно прак сіздердікі, прак әммеңізгі жігіттер. Сіздер қолаң, келің сіздердікі жігіттер. Да, тайымыз ба? Давай бір лайк жігіттер. 140 болмадық, бір дана. Мен соған қарап отырмын жігіттер. Давай, окей, let's go. Кеттік. Давай бір ғана лайк жігіттер. Гоу! Го, ертай. Неге ашыланасын. 141 болған жоқ жігіттер. 141 болған жоқ. 139-да қаттықта қалдық жігіттер. 138. Да, білет. Ұлыбек, мен саған ондай зат айтпадым ғой. Да, болған жоқ. Болды жігіттер. ID пароль, фишка сіздерге жігіттер. Да, жігіттер, тездетеміз. Да, жігіттер, актив боламыз, қоллап отырамыз. Ұмытпаймыз, Бәрі сіздер ғой жігіттер, бәрі сіздердің арқаңызда. Сіздермен бірге өтсеміз ғой жігіттер. Иман Қарақстан киберспортын көтереміз ғой бірге. Жоза жігіттер, шеттенге ешкім қолап кетпейді, өз-өзімізді қоламасақ. Бізде ангел картасы, геройларымыз ақ жүруде. Соған жараса жігіттер қолдау да керек қой. Ұмыт кете бересіздер ма? Так, қыздарыңыз тастап кетеді жігіттер, серьезно қолдамай қалар. Қинайды ғой, так. Сол үшін сауға беру керек ет бар ғой. Сегінші марта. Да, жігіттер, уже 66 игрок біздер телеграм каналға таслап үлгермедік. Ё-май, жігіттер, игрокларымыз ақ көруде. Да, жігіттер, ұмытпаң, сіздерге юз алылмай жүргендер. Бізде қаншама
біледі. Дегенмен жігіттер білмегендер жігіттер ең арзан, ең сенімді өзіміздің любой время звонок етіп сұраң, түсінік сұраң, сіздерге өзіңізге керек үсіді айтсаңыз. Да, именно сол үсіді арзан қылып, бірнеше мәртебе арзан қылуымызға мүмкін. Қолымыздан келгенше жігіттер арзан қылып береміз. Елді ба байрамыңмен, да, 9 март енді айта берсең болады байрамыңмен деп. Рахмет сіздерге. Хамид балам жазып. Да, телеграмдағыларға уақыт бар. Пұлы бар ақылы жоқлар ма дейді. Мерси, че там, не болып қалды? Сарғайдық, абайлаң айтыр. Нейлі? Жігіттер, командаларыңызбен бірге тұрған. Экзоқомшик, 23 слот, бір адам кек, неге кек? Кама кек? Сіздер, тегіңіз бірдей емес, ешқашан кек болмайды. Бізде сексуальный никтер жігіттер. Кек болады. Так, уже ме көріп тұрмын. Да, бізге сексуальный никлер и бізерге қатыншы никлер керек емес жігіттер. Еркектер ойнайды ғой біздердің прокта жігіттер. Айди ма? Да? Так. Чё там, Джека қайыққа асығасың? Да, жігіттер, тегілері бірдей жерге кірмең, и одан кейін сексуальный ник болсаңыздар. Үміт әметті оққан жігіттер, бәрі байқалып атыпты. Да, уже мен командам бар. Так, бәрі инфо кеп тұрыпты.
Зашып кетті ғой не шаршап кеттік қой. Ау, біздің орында тұрыпты. Кім о? Қане, қақта тұрыпты? Сенің орның қақта? Ya bereket тапқырлық жігіттер, тегі бірдей болса кірбең. Сен тупойсың ба жаға? Да, жігіттер, баршыға үміт, толдық. Да, баса кет. Да, жігіттер, бастау керек. Уақыт кетіп жатыр. Да. Аза, что там? Ха-ха. Ник қандай Аза? Сен туырлап айтмаған. Сөгебемде. Тегі бірдей жерге барма, Аза. Неге барасың ол жерге? Неге мен сөгесің? Так, ұсуаққа дейін бір қолаған көрмедім, мана ұсақ аккаунттан бір жазған көрмедім, бірінші жазған сенің сөзің, мені сөгу. Чоза мен сөгесің сен.
Сенің мамаң сондай ғой, сондай тәрбие берген ғой. Да, мен оны так именно сол жазған өшірмеймін, так өзің өшіресің, и мен сені жұрт көрсін, өзің біл. Маған қызық емес. Да, сені солай тәрбиелаған, и бұл жерде мама не при чем? Чумок, блядь. Ойын үшін мамаңды араластырып, блядь. Yeah, it's simple. Apache. Achilles. Капитан. Что за хурмет был? Simple. Я сен кіргізіп жатқан ба, сен екіңді айт маған аза. Сен тупойсан ба, блядь? Мамаңды араластырып, блядь. Ой, мен өмірді араластырма, чумо. Екіңді айт маған. Да, про краш. Я, сен номерін жаз, атыңды жаз, и менің номерім тұрыпты, звони кет любой время. И сенмен сөйлесемен, и любой время өзім жауап бере аламын. И сен жауап бере аласың ба? Чё за, блядь, мамаң не при чем берді, Аза. Сен өзіңе жауап бер. Жаз маған, никің жаз, и никің жаз алмай тұрсың ғой, тупой, блядь. Атың ақын жазасың. Нонайым, блядь. Біздерде тек құрмет, айтатпын ғой, практа кілкі еркеклер ойнайды болған сондай. Өзің сөзін жауап бере алатын любой время. Любой время өзің сөзін жауап бере алатын. Өзің қадірін біле тұрған жігіттер. Сондай балалар біздерде сондай. Өсе тұрған, мынандай біреудің көтін шұқыламай тұрған. Болатын зат істейтін. Да, именно пракымызда любой команда игроктары бір-бірін араласып, сыйласып та, и мынандай кодларға қосып кетеді біздерді. Да, сондай код шұқылайтындар барқама болған бізде. Мынандай аза деген ұқсаған. Любой время, жасы шенде любой время осы. Да, ковбой, MG, Рейдж, да, MG команда шықтыр бұл жерде. Рейдж жасик. Тупой, блядь, ойынның ішіне кіріп кетіп шыға алмай қалған, блядь. Өмірмен ойынды алмастырып алған. Өзінің уақыты бар, өзінің тәртібі бар. Да, ондай режим қоя алған ғана өседі. Саған ұқсаған маған құртар емес. Шахымбек. Да, НКК, фак, Хажиме.
Да, болды, азар. Сен өзің айтпадың? Мен өзім айтам, сен қайсы команда екеніңді. Да, өзің айта қойсын деп едім. Еркек құсап. Сен, так. Көтке кіру бойынша ең чемпион командалардың бірі. Зыбаның жалақларының біреу сен. Давай. Еще біреуіне жарамайсың ғой, блядь. Еще ебір деп жазып қойсын. Малеш, блядь. 2000 нешесің? Хуй, блядь. 2000 нешат? 2010-сың ба? Құдай, блядь. Та, ертеріп жат, сейіп жат. Сосын жету ма? Так, Кумрат eSport, как ярко облайнок. Кумрат eSport хумаке. Сексуальный ник никогда кірмейді жігіттер практикамызға. Әммезі тәртіп қадағалауда жігіттер. Сол асықпен өсу керек. Да, именно еркек командалар ғана қылады бізде жігіттер практикамызда. Өсемен дейтін. Қолауды білетін жігіттер. Саке, така, да, макенок. Да, атларды өлтіргенде жігіттер. Кумрат eSport пен Кумрат клан серверлері біз так актив. Брат, как көрсетеміз жігіттер. Да, ХЗ. Так, нок. ХХЗ. Нала, к вами, Миран. Вера. Да, экзе, Миран. Шешуші жағдай, ХХЗ, Саншайн. Минус, фул. Экзе рухлар тарапынан. Налада бар жігіттер, қызбал юрқарымыз. Да, өткен бермамызбен. Так. Да, здесь аралбас. Да, кейін карта ерінгі болсын. Кейін карта жиштар құда қыры. Как
сіздердің дауыс беремін сіздерге, өзіңіз дауыс қоясыздар. Вопрос қоямын жігіттер, как өзіңіз дауыс бересіздер, қайсы дауыс ұтса сол ойын жігіттер болады, қағылыса. Деген Жасик, Коко, PCF eSport, Юнусов, Шейх, Жасик Кинг. Өзі Жасик, так, амеса жігіттер команда. Ротацияны өлтіреді. Бізде тынақ ойнайтын, асықпа ойнайтын. Біздерде топ уровенде тұрған. Ойыншы 37 еуроқтар әзірді қиналып атыпты. Коко жалғыз ғана қалды. Full squad PCF еуроқтарына қарсы. No chance дейді ғой. Коко, давай өзің көрсет. Шейх, Жасик, Кинг, Юнусов, PCF еуроқтарына қарсы бір өзі Коко. Қазірде не істей алады? Қайыр көрсетеміз. Ойнайым шектір. Неге болмас екен? Ойнаймыз. Бүгін дәлсе басамыз. Все нормальный демалдық. Енді өзіміз көрсету керек шектір. Кинг қалай? Да, әдеуір қиналатын сайда Коко. Бір өзі. Жозақ. Қайыр сұрас жоқ өтінемін. Да, Жасик. Юнусов, Шейх, Кинг. Так. Бір килл. Какой бізде? Да, қарапайым қарекең. Джако, Құралбай, Жага. Да, құралмай қапсың ғой. Бронза. Да, ойыншы. Спорт, қызарымыз бар. Аура, Фари. Цеза Заксой, жігіттер минус Джоза. Енді Аура мен Фари не істелады. Аура 4 кел жігіттер. Турнирді жігіттер сіздерді майырайын деп тұрыпты ғой. Аура. Қыз бала игрок аламыз. Да, орны бар өзіміздің киберспортымызда. Өз жаратылған үкіметлерді жігіттер бірге пайдаланып отырыпты. Сіздердің кем емес екен өздері жігіттер дәлелдеп отырыпты, көрсетіп отырыпты. Жігіттер сіздерге подарка бар. Азанға дейін жігіттер. Мұны пракымызда ең актив, ең топовый кланлардың ең жақсы игрокларын, чувстволарын тастап берем жігіттер каналда болады. Управление кода и чувствительность кодлар жігіттер. Так, раскладка дейді ғой орысшасы управление. Кодлар жайласы бар. Кнопкалар. Жігіттер, дегенмен девайслар. Девайслар жоқ, девайслар айтылмады. Олар мен асықпай жігіттер сұрап. Как? Сіздер үшін жігіттер барлығы болады. Пракымызда кім десең жігіттер, ең алды игроктар кім десеңіздер. Соларды актив еще жігіттер. Неге біздердің команда, неге хотя бы біздердің кланнан бір команданың игрок жоқ десеңіздер. Егер жоқ болса, сіздер актив емессіздер жігіттер. Именно ең актив командардан Азелден еще жігіттер өзіміздің орны бар командаларымыздан. Команда игрокларымыздан. Так. Чувств. Управление кодлары tasалып беріледі. Қандай зажим көрдіңдер ғой жігіттер? Сондай зажим игрокларымыздың кодлары tasалып беріледі. Ойыншы командаға 7 игрок бізде. Да, қыздарымызда файтқа кірісіп отырып, қордырып атқан жоқ. Да, Фари, Аура, қалай жайласқан. 5 килл уже. Фари, да, Фари, да, килл алады. Аура, 5 килл.
Фари. Ну ақ, ең көкөбайдыла. Фари тарифіне жектер. Қандай? Да, қызбал игрок жектер. Оригинал, как өзіміздің киберспортта өз орнына ие игроктарымыздың бірі ешқайсысы өздеріңізге кем емес. Көрдіңдер ғой жігіттер, қандай пайдалана алды жағдайдан. Да, неге киімсіз десеңіздер жігіттер. Да, мен как загрузка істеп қойған жоқпын киімдерді. Да, көпшілігі донатер жігіттер. Игрокларымыздың ешқайсысы бот емес. Так, 8-9 килл. Да, Аура, пари, что там? Не істеймін сен? Екеуміз қалдық қой, қатын. Ойын көрсетейік енді деп. Сонша адам қарап отыр деп, а? Да, жігіттер. Қайтпайды қыздарымыз. Рейд Жасик. МЖ Алик. Да, МЖ игроклары. Қазірде 2 игрок қана қалды. 2 килл. 11. Команда бізде қарапайым Харикең бұл жерде. 3 дана игрок. Дегенмен фул әзірде кірген игроклар 1 килл. Джако Құралбай. Да, бұл жақта 95. 4 килл. Клан игроклары. Кинг, Мирон, Хасин, Шер. Да, Жасик бұл жерде бір өзі. Да, әзірде және де файтлар бар. Да, Жасик уже командаластарына қарай барып тұтты. Бесев Виспорт. Шахымбек, НК, XS. Фак. Так, неге фак деп қойсынсың? Сізден үй салсақ бола ма? Да, неге болмасқа екен жігіттер. Ең азаны бізде ғой. Так. Бомба скидка бізде ғой жігіттер. Он бір команда, 31 игрок. Бесев Виспорт қазірде. Жоға не болды? Қиналып қалды ғой. Шер. Жасик. Кинг. Қарайын жоқ. Кемін қайтып тұтқан жоқ. $8,100 қанша? Да, таңатарына 8,100 бізде 989 сомға 8,100 емес 8,400 салып беріледі дегенменен бізде ол сенаға да хабарласып көрсеңіз болады. Даже 10,000 юсам салынып жатырыпты. Даже 16,000 юсты бар бізде ол сенаға жігіттер. Ол сіздің
Сізге арналған скидка бар бізде. Именно хабарлассаңыздар, телеграм канал, телеграм группада. Ридба админ жігіттер хабарласаң, сіздерге скидка. Именно бүгін уже 12-ден өтті ғой жігіттер. Сол. Так, ертеңгі күндіз күні 21:00-ге шыққан ең арзан цена бойынша сізге арзан еш жақта жоқ скидка тағайындап береді. $10,000 именно сол 989 мың сомға туырлану, ол сәні сәл өседі жігіттер, 989 емес. 1 миллионнан асып кетсе 29 мың сомға өседі жігіттер. $1000 қанша? $1000 мынандай қазір сіздерге айтып беремін. 1156 жігіттер, 159 мың сомға ғана. Бомба ғой жігіттер, еш жақта жоқ онда сені. Да, 1156 жігіттер, 159 мың сомға. Да, әмме зат бойынша жігіттер, әмме әр жақпама жігіттер ілгерілеп атпас. Сіздерге қолайлық жарату үшін ғой. Да, НКК. Жігіттер, барлығының уақыты бар. Сіздер үшін жігіттер, әр кезде әр түрлі скидка тағайындап қоямыз. Сіздер сол уақыт ішінде жігіттер, ең арзан келген уақытта пайдаланып қалуыңыз керек болғаны. Өзінің уақыты бар, сізге айтады, мына уақытта, мына уақытта шыққан жігіттер қадалып қалады емес. Ертең мына сенада айтып ең ғой деп тұрмаңлар. Мына сіздерге мынандай ценадан арзан юз бар деген кезде мына уақытқа шыққан деп айтылады. Да, 95 еурокларынан, 95 еурокларынан. Да, бір емес, екі дал нок. Что за VCF не болды? Сіздерден күтпедім ғой. Да, почкалан еруқтар жіктір, ол еспорт, VCF еспортқа қарса. Мынадан кейін және болама. Болу керек, запас болды. Ойыншықлан еруқтара. VCF-қа қарса. Да, кіріп келуде. Ха. Ряд. Бұл бұл жақта Simple Kenzo ғана қалды. Капитан ғана қалды жектер. Юнусов бар. Да, Simple. Капитан мен Жасик. Fight. Да, ну. Жігіттер, так. Екеге бір жағдай. 13. Да, бұл жақта Кинг ғана қалды бесеге спорттан. Нок, бірге бір. Шешуші жағдай. Аха, Кинг, әмде. SPX. Акилас, так, бұл жерде VCF спорт. Да, минус. Да, VCF ұзыманына жігіттер. Осы жерде ойын тоқтатуға мәжбүр болды. VCF шар, таңатар. VNF деген бар ма бізде? Айран. Sunset. Да, қарапайым паркен. Джако, Хылбай, Жага. Кинг бар. Да, факт. Бұл жерде қарапайым парекен бір дана игрок, моментом морей, так. Бұл команда full, Sunset өзін көрсетуде. Да, Sunsetlар шаңыраға дейін ба, не қылайын жігіттер, бұл Sunsetlар көп қой, 4-5 кил, 9 кил. Sunsetlар аулады. Да, қарапайым парекен, Олубек.
Да, Шахмет. Да, Сансетлар, да, лидер. Момент Амори, да, команды сауында 11 kill. Да, екі қапталда жіктер солниклер, екі өді қарапайым қарекен рухлары. Екі өнде де kill жоқ, еще не істелады. Да, Сансет. Бірге. Full squad. Жағаны силады. Нок. Аха. Минус. Лидер. Момент Амори. Сансет. Да, Сансеттерден жіктері 5 kill. Да, клонланған версиялар ұқсайды. Біреу оригинал, біреу китайский, бізде айру қиын. Да, китайсалар жіктер. IQ-ға да жоғары болған жіктер. Оригинал ұқсап жарасыпты десек, как не айтып кеттік. Бізде Сансеттер жіктер топ-1, 13 kill. Екінші орында қарапайым қарекен, 2 killмен. Лаки Тони, Экзестрах, Новбек, Зайзентак, 0 kill. Үшінші орында. Да, үшінші орын үшін жігіттер, үшінші орынға жетіп келуім қиын. Киллсыз жетіп келу, оған да қиын жігіттер. ЗКК, так, фак. Так, 12 kill, 4-ші орында. 5-ші орында жігіттеріміз 13 спорт, так. Так, 3 как 2, 11 kill. Simple, Apache, Капитан, Ахиллес, дейді ғой. Так, 6-ші орында MG, так. 4 kill. 7-ші орында Конграти Sports, как 4 kill. 8-ші орында 95 клонировкалар 0. 9-ші орында Висяви Sports, как 6 kill. 10-ші орында КР Парк, так 1 kill. 11-ші орында Темов Hunters бізде. Да, қыздар және өзін көрсетуден тоқтап отқан жоқ. Аурада 5 kill. Қыз балгер болуына қарамастан Варида өзін көрсете алды. Киллсыз болғанмен жігіттер. Бір қанша ноқлар берді, көрдік. Молодец, как Тема Фантерс бізде зак соямды тезі. Ода жаман емес, 4 kill, 2 команда есабында болса 9 kill. 11-ші орында Тема Фантерс бізде НКК. Конграти Спорт пен бірге. Как 0 kill. 13-ші орында Конграти Спорт, Конграт Кланс. Македен бесилік команда есабында 6 kill. Ал 14-ші орында Экзероклары. Кламмен бірге. Так, 11 kill. 15-ші орында 37 роклары 0. Да, 16-ші орында 17 спорт және 4 kill. Так, жігіттеріміз 17-ші орында 0. 18-ші орында КХЗ бізде 0 kill. Да, 19-ші орында РК, Вольф, VG. Да, 2 kill жігіттерімізден. 20-ші орында 95. Так, РК, Амде Темов Хантерс бізде 2 kill. Ал 21-ші орында ЗР, НР, как 4 kill. 22-ші орында Вирус, КМК, МЖ, как 1 kill. 23-ші орында және жігіттер кімді көріп тұрпас? Кімдерді көріп тұрпас? Аркол Василовтара, Хиросима, Иско, Айназар, Рейнат, как 0 kill. 24-ші орында 0 kill, 25-ші орында жігіттер 0 kill, как не өкітті. Ал бізде Сансетлар әулеті. Так, Сансетлар шаңырақ дізекті болады. 13 kill. Қандай команда біздер ебексіз ғой?
Так, экзамиран. Ең көп kill алған игрок. Экзамирок 6 kill. Xs как анау деген игрок. Қайта аттыра бердің ғой сөгінгенді. Так, ең жақсы игрок бізде. Да, жігіттер, сіздерге сол сұрау. Не ойнаймыз? Да? Да, Ерангел, Мирамар. Давай, жігіттер. Сіз қолы отсаңыздар, бәрі болады ғой. Ой. Так, жігіттер. Дайын тұрамыз и қолдаймыз.
Так, жігіттер. Дайын болсақ. Да, Ерангел картасы, жігіттер бізде. Ерангел ма? Как Мирамар, да? Ерангел ойнадық қой жаңа. Айди, жігіттер, давай қола отырамыз. Айди, болады. Так, жігіттер, өзімізді қарапайым контакт қарақалпақ жігіттері, именно сіздер үшін ашылған канал барлығы. Да, жігіттер, аша қойың, тендірміз ғой жігіттер. Да, мен де желание ұрып тұрды жігіттер, именно прокат, стрим, барлығын сағынам, сіздерден сағынам жігіттер. Да, айди парыда салмады. Так тасайын деп отқан жігіттер. Сіздерден қолау жоқ қой. Реакция жоқ қой сіздерден жігіттер. Давай 160 лайк қыл жіберек қане. Думалақлап сәк. Соған шамалағандай жігіттер. Қолдан келген істек қане. Сіздерге айди парыда сразу тастап беремін. Сораныз бар ма жігіттер? Қане, прак, дәлше дауым етсін ба жігіттер? Бірден 23 минут өтті жігіттер. Бірақ тоқтамаймыз. Как? Қолдау бар адам жоқ. Қолып тұрған адам ғой енді сол. Кварти, ой. Так, жігіттер. Қолып тұрғаның бәрі адам ғой. Давай, жігіттер, басып, 160 лайк қылып тастасақ. Да, мерси, как ойыншық бар бізде. Папам айтайын реакция алды. Хамид Полониясы, өтіріп тұрсын сен. Реакцияны бізге емес, саған қалдырады бар реакцияны. Сен бұл жерде адастың ғой. Давай, жігіттер. Давай, кет, қолап тастаймыз. 160 қалай қане? Так, түнгі 1-ден 24 минут өтуіне қарамастан прак дауым етем жігіттер. Да, лайк басатын адам жоқ, неге жоқ, анеде отырып та жігіттер. Барлық статистика белгілі бізге. Да, сіздерден сораныс болса жігіттер, сіздерді қолдау болса, сіздер бар болсаңыздар дауым етеміз прак. Тайымыз ғой. Желаниеге ұрып тұрғай сіздерде, өліп тұрман ғой. Ашың басайық. Да, Тахир Мадияр. Да, ұмытқалар бар. Солар есетіп қойыппын жігіттер. Барынша көтеріп тастайық. Да, жігіттер. Қолдан келгенше 154. Да, 154. Ничего. Одан ажанда істейміз ғой жігіттер. Кет. Қолдан келгенше жігіттер. Барлығын істейік қане. Қызықлы болады. Так. Дальше басып сәк жігіттер. Да, сразу басаймыз, сразу уақыт жібермейміз. Да, жұмыс. И бүгін демалып болған шығарса, қыздардың арқасында демалыс болған жоқ па 8 мартқа.
Да, сіз YouTube чатқа тастайма жігіттер. Да, Telegramға тастасам тез толып қалады жігіттер. Так. Сол үшін. Толып қалмау үшін Telegramға кейінен тастаймын. YouTube каналдағылар қолдап отқанлар, емонда командаластармен кіріп алады. Балдай құлақ болсын да, жігіттер. Қызықлы болсын, как қолдау бар жерде қызықлы болады, мерси. Ионик. Брат, ары бері ашпа. Ашаман. Ашып тұрыпты, жігіттер. 156 болуын күтіп отырмын, жігіттер, серьезно. Да, жігіттер, тайымыз ба? Давай кеттік. ID көрді тасы жақпын, жігіттер. Ол сіздерді көреді ғой, жігіттер. Сіздердің ойыныңызды көру үшін ғой, барлығы. Неге қызғанасыздар? Да, сонша. Ешкімге айтпаймын ID көрді. Да, 558, 61-98 жігіттер. Тездетеміз. Кіреміз, жігіттер. Сіздің өмет, рахмет жігіттер, барлық қолдауларға. VCF, да, алдына кіріп болды дегенмен, ол до конца қолдайтын команда VCF. Біздер сенеміз. Да, кіреміз жігіттер, тездетеміз, уақыт кетіп отырыпты. Да, 4-ші карта. Мерси, олай айтты. Да, кеттік жігіттер. Бізде Прак Extraction Game YouTube каналында. Да, бізде 59.
Bir qancha yaroqlarimiz bor. NKK, KR, 13, Ko'ngrat eSports, Ko'ngrat Clans, RGG. Так, мягко kirib qo'y. Suyishimiz. Так, төменнен қараймыз. VCF X бізде, Братва, Ивенутилон, Хакымбек, MG, қарапайым қарекен, Эгзе, Сонсет. Так, 95 клонировкара, Эрса, қарапайым қарекен, Nucleus Unity, 13 клонировкара, Инс, қарапайым қарекен, KR, DX, sorry. Как жиктер барлығы бар бізде. Да, бір 37 деп бізде айтылған. Деген өзгере алады, елек уақыт бар. Да, Виктор Силович.
Да, бізде 70 игрок. Жетерлі. Еще сағат жігіттер 2 болу шамасында. Да, 70 игрок жиналуының өзі үлкен. Нәтиже сағат 1:36. Да, өзі стримде жігіттер. Кеш бастадық. Да, уақыт болды жігіттер. Да, нәтиже бар. Жақынбек жадым. 77 бізде елі. Нәтиже онда много ғой бізде. Так. Түйіліп қалдым, бір жеп отырмын бізде. Кеттік. Кинг. Да, жігіттер басында. Да, жігіттер, 23 команда, 77 игрок бізде. Так, жігіттер, ваши комменті. Ну, ладно, да, ойыншы астромен бірге, ойыншы 37 игрокқа. Менен бірге, әзірде топовый ойындарын көрсетеді бізге.
Нова. Да, бұл жерде ешкім жоқ. Файтлар көрсету керек. Хулиган, Хазиме. Хип-хип, мог видимо. Так, ойла. Қанша өзім ойланып жүрді. Ванс бұл жерде. Бір кел. Кер, Қарақалпақ бізде Рэмбо, Хулиган, Гвардия. Мазафаки, атын өзгерт деймін ғой. Так, НКК. Ойла, 2 кел. Ежбі бір командал сөз керек бізде. Да, ойла. Ну, так минус. Мазафаки. Так, я буду кетейін тұрсын сен. Қазірде сансет. Фул. Как вот туда. Да, файтны көкесі имам осы жерде отырды. Да, мерси, не ла. Ванс, Азик. Да, ойыншы клонировалары. Да, 15-ші, 20-ші. Хамде 9-ші командар топтасу бұл ұна жақын оғада. НКК, Сансетлер. Да, бұл үйрік мұсы файтқа кіріс бұруда. Брат одан бар файтлар. Да, минус. Да, бұл жерде секарда да екі ғана команда қалды. Әйел бұл жақта файтларды көреміз. Ярес, МЖ, Юник, Алик, Баха, Джаник. Так. Туркия. Да, өзімді жоп түсіпті ғой. Так, бұл жақта RR, VCF Esport.
Да, весевой спортқа қарсы жастар, весевой спорт и өздері ма дегенді мазастым. Қарапайым қарекеңмен екен жігіттер. Файт, весевой спорт, қарапайым қарекең, қияр. Да, дяко, шех. Қандай болды ертең рэпик бар. Өмет, кірісе алар несі маңайын. Так, бұл жерде весевой спорт. Как қарапайым қарекең минус. Үш команда проиграп. Рахмет жігіттер, аты қолалар үшін. Да, Шахымбек бізбен ақына шеген болды. Әгізі бара. Квамимен бірге. Да, нала. Да. Емзе, өзіңін көрді. Бұнда файт болу мүмкін. Да, 39 ғана игрок қалды. Картамызда 95 қалған игроклары. Тағы бола ма? Сіздер болады десеңіздер болады жігіттер. Окей. Да, линейктің иті ғой жігіттер. Бұл да. Прицелына шегем мұз ғой. Да, 13 форс. Так, тоқтап атқан жоқ. Азикам деп ванста так. Жайыптан демдер. Дегенмен килл файтларға көрсетуге успеть етпем. Пас. Так, 9 килл. Мерси, Нилу, не степс. Қалмайық. Нала. Да, 13 спота. Және бір командасы. Бар бізде фрагмент. Апачи, Симпл, Капитан, Ахиллес. Как против?
Що за нале? Килл собаклай алды. Так, 6 килл. 17 спортик. Бәлкім ойын ақырында как ойыншыларынан финал көрерміз бәлкім. Ол команда 28 бирок. Да, Зик. У них как я, как фанская порда. Янжирклара. Ай-яқ. Және де әрекет етіп көруде. Ванс бізде.
Минус. Мерсиден. Нело. Да, файт қосылады екенсіздер ғой. Как? 14 кило команда сонда. The VCF. Да, VCF eSport. Бұл жақта қайсы командамыз бізде Nocus Unity, Insta звездалар. Ойыншы планировкалары. Кунград Кланс бар бізде. Террор, Азико. MG бар. Одан кейін. Уникалик, Баха, Джоник. Пик, потруй. Так, VCF. Жігіттер, қайсы командалар? Именно картамызда 5 команда қалды жігіттер. Инса, ойыншы спорт, Кунград Кланс, MG, VCF eSport. Да, барлығы зона кіруде. Да, енді тактик ойын шешімі көреміз қазір. Да, MG, Джоник. Да, минус. Чё за 13? Да, Ванс. Да, полностью трудал грек. Ванас. Минус. Ну, Space, Nocus Unity игрока. Қазірде ойыншы спорт как минус. Ең алды топ игрокlarына түзілген команда қазірде минус қошырап қалды жігіттер. Так, 6 килл. Так, кейінгі 4 команда. 13 игрок бізде. Почти фул команда игроклары. Да, бұл жақта 2 игрок. Да, фул команда. Бұл жақта фул. Да, VCF eSportта бір ғана игрокка кеміз. Ол да осы Jasi Content Maker. Да, жақынырда. Өзі жөнелісі бастап қалды. Стрим өз орнына екенін көрсетеді. Қолынан не келеді екенін көрсетеді жігіттер бізге скоро. Бізге әркімнің өзінің орны болу керек жігіттер.
Да, 4 команда жайласуда.
Да, 3 команда бізде. MG, INS, VCF. Так. Да, MG рухына жетілі бір ғана үйрік қыл тек. VCF 2, MG бір ғана. Да, ол жерде ешім жоғады алик. Его. Жақында зажим. 2-2-2. Бұл команда да, 8 кило, 2 кило. Так, топ-1. No Space, Сакелик, Бак и Чамли Бекадан життя. Так, 10 килл команда сауында и топ-1 көрдің життярымызды. Хамде VCF Esports. Топ-2'de 2 килл сәмен. MG бізде топ-3, 8 килл. Так, топ-4'те көңірат клансируқлары 1 килл. Да, 13 Esports, как 5-ші орында. 8. Да, так, 8, 14 килл. 13 Esports. Так. Сойын көрдік. Молодец. Как 6-ші орында болса житар. MG. Так, және де 3 килл. 7-ші орында 13 Esports және бір командасы. 8 килл. 7-ші орында 95 клан. 95. Регион. 4 килл кланировтары. 2 килл. Жектерімізден 9-ші орында болса. Так, 5 килл. Sorry, қыза, как 10-ші орында 1 килл наладан. Так, 10-ші орында 7 рұқымен бірге да 11-ші орында болса. Exakix Powerка 0. 2-ші орында VCF Esports, как 4 килл. 13-ші орында 37-0. Да, 14-ші орында қарапайым Парикең. Да, разидан 1 килл болғаны. 15-ші орында Зафас олы 1 килл. Сансетлерін 6-ші орында алдың ойында топ-1 көріп едік. Қазірде топ-16-да 2 килл сәменен. Эрас Сигма 10-ші орында 1 килл. 10-ші орында қарапайым Парикең, Братва, Экзер олармен бірге. Как 1 килл теп топтан. Сәс Шахымбек, НКК, как 5 килл жігіттеріміз. 10-ші орында КР, Каракалпак, 0. Не болды? Жайлон, НКК, Капитан, 0. Брат Esports, Маньяк, Лавли, Винсмо, как 0. Вот это дело жігіттер. Эгал, Канзах, и Пеп, Мопе. Соңында атлар тақтың достар. Сани, ТТЛ, как 2 килл орсы ма көрді. Так, бізде топ-1 алған жігіттеріміз 10 килл сәмен. Space, Сакелик, Бакинш, Бека. Да, бізде топ-1. Бахаға можно? Ха-ха. Что там, Азик? Так. Эрзи Ванс ең көп килл қалған игрок. Әзіргі матч үшін 6 килл. Да, ең жақсы игрок. RGG Ванс. Спасение еще. Последний кровь. Ең ақыры килл есі. No Space. Ең ақыры килл есі. Так. Да, топ-1 да. Иманов олап берді командасы үшін. Секте олады. Және боламат. Тишина. Да, тыныш. Амансыз ма? Жақсы шүкір. Что там, Азик, аман ба? Бар екенсіздер ғой, да?
Да, жігіттер, меніңше болмайды, демалуымыз керек. Ертеңге энергия алып қояқ. Бәрін сарпылап жіберген бол. Болмайды ол қате зат. Да, жігіттер, баршыға рахмет, қолдаулар үшін. Да, бомба қолдаулар болды. Рахмет баршыңызға. Сөйттік. Біздер өсуді тоқтамаймыз жігіттер, күнде. Қолдан келгенше дегенмен толықлай босап отқан жоқпыз, басқа да жұмыстар бар. Так, меніңше жігіттер максимум 4 күн асып кетеді. Да, 4 күннен кейін жігіттер күнде шығады и еще турнирге уже регистрация ашылып кетеді бұл қараса жігіттер. Да, тек актив командалар қатынаса алады. Да, барлық командаларға регистрация ашық дегенмен өзіміздің актив клан игроклары, қарпақтың ең алды игроклары, как өзімізде болған үшін соларға жеңілдіктер беріледі жігіттер. Торик болмас, ашу жереміз ғой. Да, болды, азик на душе. Болды. Да, 2 болуына қарамасына жігіттер. Болды, активсіздер. Рахмет. Так, жігіттер, баршыңызға рахмет. Да, азыр. Скоро стрим жолат жігіттер. Оған дейін азғана видеороликтер болып қоямыз. Extra. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle
feel the fire, where conquerors never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. A challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire.
our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing